Армысыздар, ардақты ағайын. Қайырлы күн, қадірлі көрермен. Жетім көрсең, жебей жүр деген қастерлі сөз бар. Қазақстанда жетім балаларды асырап алу қиын ба? Ондай адамдарға қандай талап қойылады? Студиямызға келіп отырған Аслан есімді азаматтың бала асырап ала алмай жүргеніне біраз уақыт болыпты. Осы және басқа да кейіпкерлеріміздің оқиғаларын тыңдап, бүгін жетім балаларды асырап алу деген тақырып төңірегінде ой қозғамақ ниеттеміз. Иә, бізге қояр сауалдарыңыз бен айтар ойларыңызды экранда көрсетілген WhatsApp нөмірі мен Instagram парақшасына жіберіңіздер. Біз оларды міндетті түрде жариялаймыз. Сонымен Аслан мырза, қош келдіңіз студиямызға. Енді сіз қашаннан бері бала асырап алуды ойлап жүрсіз? Осыдан бастайық. Ары қарай не себеп болды? Соны өз аузыңыздан естісек. Ассаламу алейкум. Бұл бағдарламаға біз өзіміздің қазақ болғаннан кейін жетім көрсең жібер дейді. Қазақтар жетімін жылатпаған халықпыз ғой. Сол қазақ болғаннан кейін бізде әрбір бала бақытқа өмірде бақытты болғанын қалаймыз. Ол балаңда ата-ананың жылулығын, жылы алақанын сезіп, ол да сондай бақытты сезінсе екен деген ниетпен жаңағындай жолдасым екеміз сонда шешімге келдік. Ниетіміз болды. Енді ол жайында таныстарымыздан арқылы сұрастырып, жаңа білістік жолдарын сұрастырдық. Енді әркім әрқырлы айтады, біреу былай айтады, қиындықтарын айтады, жолдарын, біреу жаңа жартылай жолға барып, жолдан жол ұзықпағандар болды, солардың біліп, сол қандай жолдарын, осы мамандардан сұрап біліп, нақты білігінде осындай мақсатпен келіп отырмыз. Сіз енді қанша бала асырап алғыңыз келеді? Енді ол... Қазір өзіңіздің балаларыңыз бар? Қазір өз жолдасымда қызымыз бар, бір қызымыз. Бір қызыңыз бар, иә? Енді Алла қаласа, Алла бұйыртып атса, бергенін Алла қаласа деп отырмыз. Ал бұл ойға қашан келдіңіз? Жауапты органдарға бардыңыз ба? Мысалы, мен бала асырап алғым келеді. Және олардан егер барып жатсаңыз, қандай жауап естідіңіз? Біз бір жылдай оқып алдық сол ниеттеніміз жүрдіңіз. Бір таныстарымыз бар болған. Таныстарымыз жаңағындай осы бала асырау жөнінде жаңағындай оқуын оқыған екен, қан жолдарында жаңа ата-аналары 3 ай мерзімде сонда оқуын оқу керек деп. Соны оқығандар бар екен, жаңа жолдан тастап бір күндік несіне бара алмай қалып, сертификат ала алмай қалған танысымыз бар. Бір күндік қалып қойған екен, соған жаңағы сертификат ала алмай қалғанбыз дейді. Сондай себеппен содан мен жұмыс бар, сондай бара алмаған ба. Кейбір адамдар, таныстар бар ауылды жерде. Ауыл жерден де балашаға туыс бар, мал жан бар деген сияқты, ол кісілердің қалаға келіп оқуға мүмкіншіліктері жоқ адамдар деп мысалы. Ниеттері бар, бірақ жаңағында естиді де жолдан ары қарай ізденіске бармайды, қалып қойып отыр. Сіз демек бір жыл болды ала алмай жүрсіз, иә? Нақты себебін айтыңызшы. Ала алмай жүргенде ниеттеніп жүрмін, бірақ әлі нақты бір барып неткен жоқ. Барып мысалы арыз жазып, мына бала деп нақты бір нақты біткен жоқ. Бір таныстарымызға солармен телефонмен арқылы сөйлескен болатын. Ол кісілер жаңағы осы Астана қаласының оқуын оқыған, қағазын, сертификатын бәрін алған екен қолына. Бірақ жаңағындай балаларды кезекке қояды екен. Сол кезекке келген уақыттан кейін ДЦП балалар дейді жаңағындай. Денсаулығы нашар балалар кездеседі екен. Сіздің ойыңызда қандай бала? Сіз өзіңіз қандай бала алғыңыз келеді? Денсаулығы жақсы, ұл бала ма, қыз бала ма? Ұл бала болса деп ойлағанбыз енді. Денсаулығы жақсы болғанын қалайды ғой әрі. Қазақ бала. Жасы қандай? Жасы енді кіші болған дұрыс. Кіші болса тіпті жақсы да. Мысалы 6 айлық, 7 айлық. 6 айлық болса да ол енді. Бейімделу тез бола. Әлі ес білмейтін, денсаулығы жақсы ол бала болса дейсіз. Жақсы енді. Мақсат мырза, қош келдіңіз студиямызға. Қазақстанда бала асырап алушыларға қандай талаптар қойылады? Осыдан бастайықшы алдымен. Енді біздегі қолданыстағы неке, ерлі-зайыптылық және отбасы кодексінің 92-ші бабында көрсетілген қандай талаптар қойылатыны, бірінші кезекте міндетті түрде жұмыс орны, жалақысы туралы мәлімет болу керек. Баспанасы болу қажет, және ерлі зайыптылардың бір-біріне деген келісімдері болу керек. Сонымен қатар міндетті түрде мынау осы биылғы ағымдағы жылдың бірінші шілдесінен басталды. Жаңағы школа приемных родителей деп айтамыз. Отбасы жаңа міндетті түрде оқу керек. Үш айлық оқудан курстан өту міндетті. Себебі біз осы уақытқа дейін өткен былтырғы алдыңғы жылдағы сараптама жасап, көп ата-аналар мысалы осындай балаларды асырап алған, қамқорлыққа алған болсын, патронаттық тәрбиеге болсын, сот шешімімен асырап алды. Бірақ өкінішке орай бір жыл немесе 5 жылдан кейін сол балалар қайтадан балалар үйіне қайтару процестері көбейіп кетті. Сол себепті біз енді осындай ниет білдірген Қазақстан Республикасының азаматтарына біз осы курстан
өтуді міндеттедік. Жаңа біздің кейіпкеріміз айтып отқандай, ол көп қиыншылық жоқ. Қазіргі мынау нәубет заманында бізде қазір онлайн режимде облыс орталықтары болсын қалаларда ондай курстар жаңағы өткізіліп жатыр. Қазіргі таңда біздегі Қазақстандағы 14 облыс орталықтары және 3 республикалық маңызды қалаларда қоғамдық қор аналар үйі ұйымдастырды бірінші кезекте. Сонымен қатар қазір Алматы қаласында осы қазан айынан бастап балалар үйі, Капчок деген балалар үйі бар, соларда қазір өткізіліп жатыр. Және сонымен қатар көптеген балалар үйінде осындай ата-аналарды дайындау курстары ұйымдастырылған бізде. Ол жерде ешқандай қиыншылық жоқ. Мақсат мырза, мен сізге бір мынандай сауал қойғым келеді. Мысалы, 4-5 баласы бар. Енді өмірлік тәжірибесі, әке болу, шеше болу тәжірибесі өте зор адамдарға да жаңағындай курс өткізіле ме? Әлде бұл жаңағы баласы жоқ, жаңадан мысалы ниеттеніп отырғандар ғана. Жоқ, мысалы отбасында балалары жоқ болсын, балалары болса да ол міндетті түрде бірдей талап. Ол уақытты көп алмай ма? Мысалы 5 баласы бар адам енді ол әке шеше болудың кәдімгі жолынан өткен білікті. Енді бұл жерде мына мүмкін оны жаңағы баласы жоқ, немесе бір ғана баласы бар. Мына бауырымыз сияқты азаматтарға белгілеу керек. Жоқ, былай қараңыздар, өмірде әртүрлі жағдайлар кездеседі бізде. Мысалы, ол асырап алайын деп отырған баланың мысалы шыққан тегін, жалпы физиологиялық жағынан болсын, психологиялық жағынан ол баланы қандай болып өсетінін ешкім кепілдік бере алмайды. Ол өз туған баласы, өзінің туған баласы, ал енді балалар үйіне алатын баланың міндетті түрде. Сіздер оқыған кезде жаңағы жетім балаға байланысты оқыған? Соған байланысты өмірдегі болған нәрселерді, кездесетін нәрселерді болдырмау үшін ситуациялық жағдайларда сол ата-аналарды біз психологиялардан тұрғында дайындаймыз. Енді түсінікті болды. Жақсы. Асырап алушылар көп пе? Асырап алғысы келетіндер? Статистика бар ма сонда? Жалпы бізде қазіргі мәлімет бойынша енді бұл бала асырап алу бізде нақты мәліметтер ешқандай жерде берілмейді. Себебі мысалы қазіргі таңда бізде 480-500 бала соңғы 3 жылда асырап алынған болса Қазақстан азаматтары бойынша. Қамқорлыққа мысалы 700-ден аса бала қамқорлыққа берілді. Бұл енді мәліметтер нақты айтылмайды ешқандай жерде. Себебі қазір бір сағаттан кейін де мысалы қазір басқа бір жерде баланы асырап атқан жағдай болуы мүмкін сотпенен. Сондықтан бізде айталамыз жаңағы 400-ден аса бала қамқорлықта, 200-ден аса бала асырап алынады. Жылына ма? Жылына 200 бала? Жоқ, соңғы 3 жылда асырап алынған балалар. Соңғы 3 жылда 200 бала асырап алынды, 400 бала қамқорлықта. Орташа есеппен сол 80-100-дің көлемінде болады. 80-100-дің көлемінде. Енді арамызда Қымбат ханым, сіздің де пікіріңізді білсек, қоғам қайраткері ретінде, педагог ретінде, жалпы осы жетімдерді асырап алу, оларға жағдай жасау, жаңа кейіпкеріміздің де әңгімесін тыңдадық. Сіздің алып қасар қандай ойыңыз бар? Біздің елдегі осы жетімдердің жағдайы, оларды асырап алу туралы не дейсіз? Біздің қазақ балалы үй базар дейді. Шын мәнінде құндылығы бала екені, ұрпақ екені бәрімізге түсінікті. Ал өкінішке орай осы дүние есігін бір нәрестесін күтіп, бақытпен емес, қуанышпен емес, солардың маңдайына туа салғанында жаңдай тағдырдың үлкен тақсіреті, үлкен соққысы маңдайына соғылып туатын жаң бейкіне нәрестелердің тірідей жетім болуы, солардың тастандыға айналуы, әлде қандай жағдайлармен өз ата-анасының мейірім құшағынан, ана сүтінен, әке мейірімінен жаңағындай нәресте келді деген үйдегі шілдехана қуанышынан басталатын қуаныштардың бәрінен бейхабар өсуі қасірет. Мен тек қана балалар журналының, Айгөлек журналының редакторы ғана емеспін ғой. Мен ел баласы өз балам дейтін бір Алладан жұмсалған құлдай, мына елдің баласына бір өз балама үйретсем, өз балам білсе дегеннің бәрін, ол жетім балама, ол балалар үйінің баласы ма, жоқ әлде ол жоқ үйдің баласы ма деген менде ешқашан алалау болмайды. Сондықтан мен балалар үйімен әжептеуір қарым қатынасым бар. Жақсы тығыз қарым қатынасы бар адамға жатам. Сонда байқаған осы жерде екі мысалды айтқым келеді.
Мен ол балалар үйінің атын айтпай ақ қояйын. Ол басшылар қазір бар шығар, жоқ шығар. Және оның айтқаннан өзгереді, ештеңе жоқ тура қазір. Менің журналымда тұр, Айгөлек журналының 2004 жылғы санында тұр, Алматыдағы үлкен жағдайы кең қарастырылған бір балалар үйімен тығыз байланыста болып, сол жердегі балалардың, жаңа мектеп жасындағы балаларда, кәні, өзім қағаз қаламдарымды, бояуларымды алып барып, тәттілерін алып барып, жаңағы рұқсат сұрап алып, осындай бірге отырып, осы сәттегі көңіл күйім. Менің балалық шағымның ең бақытты сәті, менің қиялымдағы бақытты сәт деп балаларға алуан тақырып ұсынамда, андай жүректеріне өзінің жақын, тура осы қазір сенің жүрегіңді қуантатын, не қуантат, соны сурет қып салайық, соны кәні кішкентай әңгіме қып жазайықшы деп, ана балалардың жүрегіне кілт тауып, солардың бір шынайы бір анасы сияқты қылсаң, олардың бәрі бірден ана жай балалар сияқты, өзіміздің балаларымыз сияқты, олар бірден сенің мейір, жақсы көргеніңе, мейірленгеніңе сені де қоймайды. Көңіл керек дейсіз ғой. Оған біраз уақыт керек, оларды сендіретіндей, біраздан кейін олар сенің адалдығыңа сенеді, жаңағы қол ұстасып кішкене ойнап алсаң, сосын жаңағындай кәні сен не білесің деп маңдайынан сипап, жаңа біраздан кейін сенеді, сосын сенгеннен кейін жаңа тапсырма бересің. Менің қиялымдағы бақытты сәт, мен қандай сәтте бақыттым, сонда мен сізге айтайын. Ербол деген бала, мен ол сол балалар үйінен бір топ балаларды шығарып тұрдым. Шығарып тұрдым. Жаңағы Ербол деген бала менің ана өзінің көңіл күйін жазып салған ғой. Содан керемет тотықсты салған. Қандай тіпті суретшілерде анаңдай ғып бір керемет барымен салған бала. Тотықсты салған. Сонша әдемі ол сурет менде қазір Алматыда үйде сақтаулы тұр редакцияда. Сонда жаңа тотықсты салған. Енді анау сонша әдемі тотықстың сіз көзіне қарасаңыз, тура ана баланың өзінің тағдырының әбден бір ауыртпалығынан көтер алмай, соны мойын үзілейін деп тұрғандай көзі тұр. Сондықтан баланың әлемі деген осындай әлем, жаңағы сіздердің сөздеріңізде айтып атсыздар. Сол баланы, мен бір бес баланы ерекше, сенен мықты сурет шығады, сенен мықты жазып шығады деп қанаттандырып, журналдан түсірмей жүргем ғой. Бір күні шетелдіктер жаңағы балалардың біреуінің көзінің ақиы болатын, біреуінің тілінің мүксі болатын, біреуінің Ринат деген баланың қоян жырығы болатын. Иә, соның ішіндегі Ербол деген ұлдың жаңағына тотықсты салған ұл бір сүп сүйкімді ұлтын, осы сүйіп алғын келетін бір томпиған ұлтында жаңағы алты айдан кейін жаңағы ұлымды шетелдіктер алып кетіпті. Сосын мен барып сонда тәрбиешісіне қымбат апайға, қымбат апаймен қоштаса алмай кеттім, ол кісі білмейді ғой мен кеткенімді деп маған бір сурет салып кетіпті. Сол салған суретінде өзінің қиялындағы анасын салған ғой, сол анасынан баланы құшақтатқанда екеуінің көзінің сіз қарап отырғандағы көзінің түйіскендегі сұмдықты көрсеңіз, әлгі суреттер сөйлейді дейміз ғой, мүмкін емес. Міне соны шертіп тұрып шетелдіктер, мына біздерге өзіміздің жергілікті қазақтар ма, жергілікті халық бала асырап аламыз десе, жаңағы жүз түрлі талап қояды ғой, бір өте бір әділеттілік сол жерде орнақ болады, өте бір талапшылдықтың сан түрлі жолдары сол жерде орнақ болады. Ал шетелдіктер, сіз білесіз ба, олар өздері бір айдай жүріп тексеріп алады. Қымбат ханым, не айтқыңыз келіп отырған, түсіндік, рахмет, оны ары қарай дамытамыз. Мақсат мырза, біздің көрермендерде сұрақ қойды, сол көрерменнің сұрағының алдында талап бойынша бала асырап алғысы келетіндердің өзінің жеке үйі болу керек. Иә, солай ғой. Жалдамалы пәтер керек. Жалдамалы пәтерлер тұратындығы берілмейді. Жоқ, жоқ. Басында өзінің атында баспанасы болмаған жағдайда, егер жалдамалы пәтерде тұрса, сол пәтердің иесі нотариалды түрде келісім берсе, оған ешқандай шектеу қойылмайды. Яғни әскерилі адамдар бар ғой, кейде мысалы болады, болады. Жалдамалы үйдегі тұратын адамдарға жаңағы үй қожайындары өздерінің нотариалдық келісімін берсе, ол шектеу болып есептелмейді. WhatsApp-та былай жазыпты, мен жұмыс істемеймін дейді. Күйім әскери қызметте жұмыс істейді, екі бөлмелі баспанамыз бар. Маған бала асырап алуға мүмкіндік бар ма дейді? Бар. Бар. Мүмкіндік бар. Мүмкіндік бар, иә. Құрметті көп. Иә, Аслан мырза, сіздің айналысатын шаруаңыз, жұмысыңыз жалпы немен айналысасыз? Мен өзім әскери қызметте. Әскери қызметтесіз, иә? Енді қазір көп әскери азаматтарға мемлекет үйді жалдауға ақша бөледі. Көтерме. Көп халықтың ішінде жүрген кезде осы еститініміз, біздің жеке үйіміз жоқ, бірақ бала асырап алғымыз келеді дейді.
Енді мүмкіндігі бар, арендаға ақша төлейді. Мысалы, әскерилердің де көпшілігі енді бәрінің жеке баспанасы бар деп айта алмаймыз. Дегенмен осы жағын мүмкін Мақсат Мырза енді министрлік болып, жауапты органдар болып, осы баспана деген талапты бір қарастыру керек шығар алдағы уақытта. Әрине, балалардың құқығын қорғау керек, олардың жағдайын жасау керек, жетім балалардың асырап алатын. Соны бір ескерсек, мүмкін біз журналистер болып, сіздер маман ретінде. Енді әңгімеміз ары қарай... Статистика бойынша, статистиканы келтірген, 95% бала асырап алатындардың ортасы табыс табатындар екен. 5% ғана бұл ауқаттылар. Бірақ біздің естуімізше ауқаттылар көбіне көп ниетті емес екен. Бала асырап алуға, орташа табыс көзі барлар. Енді бірақ бұл кішігірменді қазір мүлік, табыс, баспана бойынша талаптар кішкене қиындау сияқты бұл мәселе, орташа табыстар. Соны бір түсіндіріп айтып кетіңіз, мүмкін бұл... Мысалы, біздегі орташа жалақы жаңағы қараған кезде, мысалы бар ғой, ерлі зайыптылардың, мысалы, жолдасы үй шаруасында отыр, ер азаматы жұмыс істейді, қызмет істейді, жұмыс істейді, оның табыс көзі бар. Ол табыс көзін жаңағы тиісті құжатпенен дәлелдей алады. Бізде сонда адам басына шаққан кезде біз төмен 42 мың теңгеден төмен болмау керек. Біз оған қарастырамыз. 42 мың теңгеден төмен болмау керек. Ең минималды 42 мың. Ең бізде қойылған минималдық не өлшем бізде 42 мың теңгеден көлемінде болмау керек. Сонымен қатар жаңағы баспана мәселесінде біз айтамыз ғой, бұл біздің тұрғын үй заңдары қатынастарында көрсетілген әр адамға мысалы Қазақстанда 14 шаршы метрден кем болмау керек. 14 шаршы. Біз соған да қараймыз. Бұл жаңа біз тұрмыстық, мысалы, жергілікті мемлекет атқару органдарында қорғаншылық қамқоршылық функциясын жүзеге асырушы органдары сол талап етеді. Бала асырап алуға ниеттенген азаматтардың үйін тексерген кезде, тұрмыстық жағдайларын тексерген кезде соның бәрін қарастырады. Енді бір сұрақ, 18% асырап алынған балалардың қайтадан қайтарылады екен. Не себеп оған? Көбіне-көп. Енді осы эфирдің басында айтып кеттім ғой, әр баланың жаңа шыққан тегіне байланысты и жаңа асырап алғаннан кейінгі бір жылдан кейін, екі жылдан кейін, тіпті бес жылдан кейінгі бір кездесетін өмірдегі бір қиыншылықтарға шыдай алмай, сол асырап алған балалар қайтадан қайтарған кезеңдері болды. Біз сол үшін осы биылдан бастап жаңағындай ата-аналарды қайта дайындау, психологиялық жағынан дайындау курстарын ашқан болатын. Алу қиында, бірақ қайтару оңай, негізі қайтара салатын. Әрине қайтару оңай ма? Енді тағы бір мынандай сауал, көп ата-аналар енді денсаулығы жақсы баланы алғысы келеді. Және олардың тағы бір айтатын уәжі бізге көбінесе ауру балаларды, сонда енді көп көрсетеді, бізге соны ұсынады дейді. Кемістігі бар балалар. Бұл өзі осы туралы да айта кетіңізші, мүмкін ол ата-аналарға ақпарат кетпей жатыр ма? Әрине, бізде мынау ондай нақты мәліметтер жоқ, осы бізде тастанды дейміз, жаңа ата-аналары өздерінің құқықтарынан бас тартқан балалардың көбі денсаулығының жоқтығы байланысты әртүрлі ауру балалар осындай жаңағы сәбилер үйінде қалдырылып жатыр. Сау балалар ол өте сирек кездесетін нәрсе, сондықтан да көп адамдар мысалы біздің мынау кандидаттарымыз дейміз ғой, бала асырап алатын ниеттенген адамдардың бәрінің реніші сол. Сау балалар жоқ, бәрі ауру балалар дейді. Біздің қымбат апайымыз да айтып кетті, мысалы шетел азаматтары осыдан бір 10 жыл бұрын, 12 жыл бұрын біздің Қазақстан азаматтарының бұндай ниеті болған емес қазіргі кездегіндей бала асырап алуға. Ол кезде тек қана шетел азаматтары келетін. Мен өз мысалы балалар үйінде істедім, сол жылдары 2000 жылдары, сол кезде мысалы шетел азаматтары келіп, сол балаларды алған кезде біз кәдімгідей қуанатынбыз. Неге үшін қуанатынбыз? Сол үшін біз сол баланы отбасыға орналастырдық деп. Ол кездегі Қазақстан азаматтарының ниетінде болған жоқ. Бұл үрдіс мынау бізде 2008-ден кейін, 2009 жылдан бастап осы біздің азаматтардың сана сезімінің оянғаны ма, осында жетімге деген көзқарастарының өзгеруіне байланысты сол балалар асырап алуға ниеттене бастады. Құрметті көрермен, статистика ретінде айтып өтейін, 9 мыңға жуық бала шетелде асырап алынған екен қазақстандық, статистика бойынша. Бұл енді 2007 мен 2013 аралығында қатты жүрген екен бұл үрдіс. Қазіргі таңда бұл жағдай қалай? Шетелдіктер біздің балаларымыз асырап алып жатыр ма? Асырап алып жатса статистика қандай, мәлімет қандай? Бұның барлығын шағын жарнамадан кейін талқылайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгін бағдарламасы тақырып бала асырап алу қиын ба? Біз жарнаманың алдында Мақсат Мырзаға сұрақ қойған едік, соның жауабын алсақ, яғни осы соңғы тәуелсіздік алған жылдардан бері
Енді нақты статистика емес деп өзіңіз айтып жатсыз. 9 мыңға жуық бала шетелге асырап алынған екен. Бұл 2007 мен 2013 жылдар аралығында басым көпшілігі. Жалпы қазіргі таңда бұл статистика қалай болып жатыр? Ол жақта талаптар өзгерген бе? Қазіргі таңдағы біздегі қолымыздағы мәлімет бойынша, мысалы 2018 жылы бізде 11 бала шетел азаматтары асыраған болса, 2019-да 8 баланы асырап алды. 2020-да мынау нәубетке байланысты бірде бір бала шетел азаматтарына берілген жоқ. Яғни соңғы 2 жылда бізде 19 бала ғана шетел азаматтары асырап алып кетті. Қымбат ханым айтып жатыр ғой, басында оларға бір талап жеңіл сияқты біздің өзіміздің отандастарымызға қарағанда дегендей. Жоқ. Талап қатал болады. Талап бірдей. Бірдей. Оларға да бірдей. Жақсы. Енді тағы бір мәселені осы жерде қойып өтейін, саятымыз арқылы. Бұл жердегі ең айырмашылық мынада. Мысалы Қазақстанның азаматтары баланы асырап алған кезде жергілікті жаңағы атқару органдарының жаңағы қорғаншылық, қамқоршылық органдары өздерінің қорытындысын беретін болса, ал шетел азаматтарына біздің комитеттің рұқсатымен, біздің қорытындымен ғана беріледі. Сол айырмашылық. Иә, бұл мәселе енді қазір ашық тұр. Осыны дәл осы жерде жауап кетсек, керек сұрақ. Біз қазір көріп жатырмыз ғой, анау ақшыға кеткен балалар ержеткеннен кейін, бойжеткеннен кейін өзінің биологиялық ата-аналарын іздейді. Әлеуметтік желіде көп тарап жүр. Бұл заңды да, иә. Бұл заңды ғой, иә, негізі келіп табысып жолығып жүргені. Енді бұл жерде тағы ескертетін жағдай, осындай шетел азаматтары біздің балаларды асыраған болып, ол балалар уже кәмелеттік жасқа толған болса, олар өздерінің шыққан тегін, өзінің жаңа туған ата-анасын іздеген кезде міндетті түрде біз жаңағы асырап алған ата-аналардың рұқсатымен ғана жаңағы мәліметтерді бере аламыз. Егер де асырап алған шетел азаматтары ата-аналары ондай жазбаша рұқсат берілмесе, біз өкінішке орай ол балалардың шыққан тегін ата-анасы туралы мәліметтерді бере алмаймыз. Яғни кезінде ол бала асырап алу сот құпия түрде жүргізілген. Енді осы жаңағы 9 мың деді, кейбір деректерде 10 мың деп айтылады, 9 мыңға дейін дейді. Осы көлемдегі балаларды асырап алу үрдісі жалпы 2013 жылға дейін өте сондай қарқынды жүрген екен. Соның 6 мыңы Америка Құрама Штаттары. Бірақ қазіргі уақытта мемлекет бұл бағыттағы саясаттың стратегиясын мүлдем өзгертіп, енді ішкі біздің елдің азаматтары асырап алсында сыртқа балалар кетпесін деген сондай ұстанымда, бұл өте дұрыс деген ойдамыз. Бұл енді Ресейде де болған, мына ТМД мемлекеттерінде сол жаңағы мына экономикалық әлеуметтік мәселелер өте қиын кезде күшті болды да, қазір енді бұл ретімен өзі жөнделіп келе жатыр деуге болады. Енді ары қарай тағы да біздің студия қонақтарын әңгімеге тартсақ, енді Нұрсұлтан қалалық мамандандырылған балалар үйі директорының орынбасары Анаргүл Смағұлованы әңгімеге тартсақ, енді мен сізге мынандай сауал қойғым келеді. Жаңа көп балалардың денсаулығы жоқ, олардың көбі мүгедек деген ақпарат айтылды. Сіздердің осы мекемедегі балалардың жағдайы қалай? Жалпы сіздер қалай жұмыс істейсіздер? Ол жердегі балалардың денсаулығы, олардың ахуалы қандай? Нұрсұлтан қаласының мамандандырылған балалар үйінде туғаннан 4 жасқа шейін балалар тәрбиеленеді. Біздің мекемеде тастанды, бас тартқан және уақытша денсаулығы шектеулі балалар асыранды, тәрбиеленеді бізде. Мүмкіндігі, денсаулығының мүмкіндігі шектеулі балалар 30%-ға шекен, 20-30%-ға кейбір кезде сондай бізде болады. Қазіргі уақытта бізде 15% сол мүмкіндігі шектеулі балалар тәрбиеленеді. Тағы да бізде бас тартқан уақытша балалардың саны ата-аналары әрбір жағдаймен бізге уақытша қамқорлық бөлімінің жолдауымен орналастырған балалардың саны 35-40% уақытша әр уақытқа өздері жарты жылға, бір жылға өздерінің жағдайларына байланысты бізге орналастырған. Қанша бала бар сіздерде? Бізде 70-ке жуық, 60-тан асады сонда бала бар қазіргі қазір. Бізде қазіргі күнде, кешірерсіз, бізде қазіргі күнде біздің орталықта 18-ші жылдан бастап 16 бөлімі бар күндізгі. Ол балалар қазір бізде 15 баланың группасы бар, сол бір бөлім. Сол балалар біздің қаланың емханаларының жолдауларымен келеді. Үш айға бізге емдеу 16 барлық алады.
Асырап алушылар көп келе ме, мысалы? Көп келе. Балаларды алу фактілері көп. Бізге балалар, асырап алушыға үміткерлердің келеді. Портал арқылы, арқылы келеді, сонымен келеді. Қазіргі осы пандемия байланысты, аптасына бір адам ғана жазылып келе алады. Сосын оларда тесті бәрі теріс болу керек, сосын баламен денсаулығы туралы мәлімет, социалдық мәліметін соның бәрін... Жеке өзіңіз айтыңызшы, осы сол мекеменің қызметкері ретінде мысалы, көп ата-аналар айтып жатыр осы бағдарламаның алдында, асырап алу жолдары өте қиын, қағаз бастылық өте көп, кейде бір қолын сілтеп кетеді дейді, белгілі бір уақытта келіп жеткеннен кейін. Осы жөнінен қалай? Жеңілдету керек шығар. Біздің мекемеге уже дайын ата-аналар келеді, уже қолдағы жолдауымен келеді. Біз бір балаға өздері... целенаправленно бір балаға келеді, бір мақсатқа сол баланы көрсетеді. Дәрігерлер, медициналық, психологиялық жағынан, педагогтар барлық баланың қабілетін, денсаулығын толық ақпарат береді ол кісілерге, келген кісілерге. Ол кісілер сосын баланы есіле таңдап алса өздері аламыз деп, олар 14 күн бойы міндетті ол баламен қарым-қатына жасауға. Ол баланы біліп, сол жағдайда есіле... Бала ұнап жатса, если баланы аламыз деп жатса ол кісілер, олар сосын өздері қол хаттарын жазады, солы біз баланы аламыз деп, и сосын ол балаға өздері сотқа документтерін құжақтарын дайындап, сосын күтеді оның нәтижесін шешімін. Енді жаңа Гүлханды әңгіге тартсақ, психолог, маман ретінде. Енді осы жерде ата-аналардың психологиясын қарастырайықшы, қазір бір минут. Себебі, мысалы, бала асырап алғысы келетін адам, оның тез болуын қалайды. Тезірек, мысалы, баланы құшағым алсам, үйіме апарсам, бақсам деп ойлайды. Ол оны, мысалы, күту деген нәрсе бар ғой. Сол талаптарға сайма жаңа оқуы бар, құжат жинауы бар, баланы екшеп, жаңа органдармен жұмыс істеп. Бұған енді кәдімгідей біраз уақыт керек, шыны керек. Себебі, бұл жақта кез келген адамға баланы бірден қолына ұстатып, жібере салуға да болмайды. Ол да шарт, мысалы үшін. Баланың құқын қорғау керек. Жаңа 18% қайтарып жатыр дейді. Бұл 5-тен бірі аз емес. Сондықтан бұл жерде ата-аналардың балан алу қиын, неге бұлай, шетелдіктерге тез береді, бізге бермейді деп, сонда кішкене арыз армандарын айтуы, бұл жаңа тазы бір психологиялық нәрсе емес па? Сіз қалай ойлайсыз? Әрине, бізде қазір эфирде басталғалы біраз әңгіменің басын қайырдық қой. Бұл жерде енді ата-ананың бала сұрап алу деген үлкен қайырымдылық іс қой. Соны біз қоғам болып оны қошеметтеп барынша көмектесуге тырысамыз, бірақ жаңа бюрократиялық процестер ата-ананы қажытып жібереді. Жаңа айтып отырмыз ғой, эфирде сол мәселе көбірек қозғалды. Мен ойлайым, бұл жерде сүймелдейтін бір маман керек сияқты. Шетелдіктердің тез балаға ие болуын бірден бір себебі заңды, құқықтық, адвокаттық қызметті өте жақсы дамыған. Өйткені көп істерін сол заңгерлер өздері атқарып береді деп ойлаймын. Сол жерде ата-ана барынша қолы бостау, әрі тек қана баланы ойлайды. Баланы қалай бақсам екен, не берсем екен, оны қалай қанағаттандырсам екен, оның қажеттілігі қандай. Бұл жерде ол баладан тыс мәселемен айналсатты, көп жерде бізде белгілі нәрсе ғой, уақыт кетеді. Сол уақыттың арасында оның ойының әр жаққа шашырауы болуы мүмкін. Сол себептен ата-анада көптеген әлеуметтік, экономикалық бәрі сыртқа қалып қалады, физикалық тұрғыдан қажиды, шаршайды. Содан келеді баланы асырап алуға құлқы тілегі төмендейді. Сол төменде күшейе береді, күшейе береді. Содан бас тартуға, содан кейін тіптен сол уақытқа жетіп баланы асырап алғаның өзінде де, ол сонда қиыншылықпен жеткен кезде баланың бір қателігін көріп қалды, қайдан ғана бұны мен асырап алдым. Деп, мысалы, кейбір ата-аналар енді психологиясы әртүрлі ғой, оның барлығын алдын ала біз сүймелдеу үшін мамандармен тығыз байланыстыруымыз керек сол ата-ананы. Біз мысалы ата-ана сондай қасиетті, бір сондай керемет қамқорлықты оянып, жүрегіннен орын алып тұрған кезде біз неге оған соңдай мемлекет тарапынан, медиа тарапынан, мамандар тарапынан, мысалы мен байқаймын, мысалы біз институтта әлеуметтік жұмыскер магистр ретінде өзім мысалы
халықтың әлсіз қабаттары мен әлеметтік жұмыс деген пәннен бергем. Сонда қандай керемет, балаларында тілектері керемет, дайындалып жатқан мамандарында. Біздерде қазір осы ортаға бір сабақтастық жетпей тұрған сияқты. Мемлекет тарапына министрліктер керемет бағдарламаларын дайындады. Бізде міне қымбат апай жаңа айтты, қандай керемет шараларды өткізіп жатырмын. Бәрі өз несінде. Байланыс керек дейсіз бе? Өзінің аймағында ғана сол мәселе болып жатырды. Мысалы, біз қазір бүгін эфирде қозғап отырмыз ол тақырыпты. Бірақ қаншамалықты сол ата-анаға біз мүмкіндік оята алдық осы жерде. Мысалы, балаларға барынша қамқорлық көрсетіп отырған бұл орталықта барынша балаға жұмыс жасап жатыр. Ата-ананың бір тілегін, орындау үшін келемізде қағаз бастылық немесе бір уақытты создырып аламыз. Жақсы, түсінікті, бәрін жүйелеу керек. Мақсат мырза, сіздің сөзіңізді бөліп жіберіп, алып қосамыз ба? Сүймелдеуші мамандар керек бізге. Ең басы. Сіз не дейсіз? Сәбилер үйінің айтып отыр ғой маманы. Осы эфирді пайдалана отырып, мынау біздегі үміткерлер бала асырап алуға тағы да бір айта кеткім келіп отыр. Жаңағы бізде міне маман айтты, қазіргі таңда мына Нұр-Сұлтан қаласындағы сәбилер үйінде 70-тен жуық бала болса, сол балалардың жаңағы ата-аналары бар, бәрі тастанды балалар жаңағы. Енді мына сені міндетті түрде басты назарға алу керек. Жаңағы тастап кеткен анасы оның заң алдында бәрібір басымшылдығы бар. Мысалы, сол тастап кеткен баланы мысалы Нұр-Сұлтан қаласының немесе басқа регионның жауапты маманы біздегі бастапқы есепке қойлады. Себебі ол жаңағы сәбилер үйінде босанғаннан кейін 3 күннің ішінде біз қоюға міндеттіміз. Ол жаңағы бізде заңды түрде қағазы бар. Жаңағы анасының жазған арызы бар. Соны басты есепке ала отырып, мысалы қорғаншылық қамқоршылық органдары бастапқа есепке қояды. Сөйтіп ол бала жаңағы сәбилер үйіне кетеді. Бір айдың көлемінде. Ол жаңағы біздегі республикалық деректер банкі бар, жетім балалар мен ата-анасының қамқорынсыз қалған балалар, ол Қазақстан бойынша кез келген азаматқа ол доступны нәрсе. Сол жерде мысалы бір үміткер көреді бір баланы. Ол тұр базада. Бірақ берілмейді. Ол ана шешесін күтіп отыр ғой. Кездесуге жаңағы күндізбе қойылмайды. Сөйтіп мына үміткерлердің мына ойында қалыптасады. Сұрақ туындайды. Бала тұр, маған көрсетпейді. Сау бала тұр. Бірақ дұрыс. Асырап аламай отырмыз. Логика бар. Бірақ ол жерде ол кісілер ойлайды, бұл балаларды сол сәбилер қорғаншылық органдары сатып жатыр деген бір теріс. Бірақ ол ана шешесі алып қала ма деген ойымен тұр. Сондай нелер ойлар қалыптасады. Мен соны айтқым келіп отыр. Бұл жерде мысалы бір айдың көлемінде сол кезінде бір ай бұрын босанған ана келіп сол баланы бас тартқан бала, ана бір айдан кейін келіп сол мекеменің әкімшілігіне кіріп осы баланы ешқайда бермеуін, сол баланы қайтарып алатындығын жазбаша жүрде тастап кетсе, оны жаңағы үміткерлер өкінішке орай ала алмайды. Яғни басымшылық міндетті түрде анасында болады. Жақсы, келіседі оны. Түсінікті, осы айда мәселе бар екен. Соны айта кеткім келіп отыр. Дұрыс. Бізбен скайппен байланысқа Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданынан Жадыра Қалитова шығып отыр. Ол 2017 жылдан бастап бала ала алмай жүр. Бірақ 2017 жыл құжат тапсырған, рұқсат берген асырап алды. Мәселен, мән-жайын анықтап білейік. Жадыра ханым, қайырлы күн. Сіз бізбен тікелей байланыстасыз. Саламатсыз ба? Жадыра, сізге бала асырап алуға рұқсат берген екен. Бірақ неліктен әлі бала ала алмай жүрсіз? Мен бала таппадым. Қазір через компьютер таңдайды екенсіз да? Иә. Мен бала дұрыс бала таппадым. Әртүрлі немен ауыратын балалар болғаннан кейін алмадым. Денсаулығы дұрыс болмаған. Яғни сіз денсаулығы дұрыс бала асырап алғыңыз келеді, солай ғой? Дұрыс бала асырап алғым келеді. Қанша бала асырағыңыз келеді? Біреу ма, әлде екеу? Үшеу, төртеу. Тіпті 3-4 балада асыра берем дейсіз. Енді жаңа компьютер арқылы таңдау деп айттыңыз. Бұл керісінше қазіргі уақытта пандемия кезінде ыңғайлы емес пе? Әлде сізге баланы барып көру керек пе? Мен қазіргі бұрында болды ғой, кеңшір білім бөліміне направление береді, әр детский домға солай істеймін. Барамыз, көреміз.
А то қазір компьютердан көресің, мысал үшін тартылыс күшін білмейсің болым баланың қандай екенін. Иә. Бір көргенде мысал үшін. Сөйлесе алмайсың, иә, сезінбейсің баланы. Жадыран жағдай түсікті, 3-4 бала асырап алғысы келеді, бірақ онлайн емес, кәдімгідей тірідей барып көргісі келеді. Жадыран қандай кеңес бересің осы? Мен айтамын, сіз эфирде болыңыз. Иә, жаңағы кейіпкеріміз айтып отыр ғой, 2017-ге дейін, мысалы, жергілікті қорғаншылық органдары жолдама беретін, балалар үйінде, сәбилер үйінде сол жолдаманы тіркеп, баланы көзбе-көз көретін. Ал дейік, мен айтып отырған Республикалық деректер банкі жетім балаларға байланысты 2017 жылы қаңтар айынан бастап жаңағы енгізілген болатын. Ол жерде бүкіл баланың сауалнамасында туған жылынан бастап денсаулығы, құжаттары, туған туысқандарының, бауырларының бар екенін, жоқ екендігін туралы анықтамалар, бүкіл жаңағы балаға қатысты мәліметтер сол жаңағы банктер деректер банкіне сауалнамада жазылады. Сол жерден танысуға болады. Ол сол баланы ұнағаннан кейін жаңа құжаттары дұрыс болатын болса, денсаулығында бір қандай да бір ауытқушылық жоқ болатын болса, жаңағы кез келген жаңа тіркеліп тұрған үміткер сол балаға қатысты жолдаманы алып, сол бұрынғыдай келіп жаңа мысалы сәбилер үйінің маманы айтты ғой, бізде жаңа көреді, танысады ол баламенен, и содан кейін 14 күн жаңағы баламен кездесу жүргізеді. 14 күннен кейін барып жаңағы үміткер осы баланы ары қарай асырап алуға өзінің ниетін білдіреді. Бұл жерде ешқандай қиыншылық та жоқ. Енді бұл бұрынғыға қараған кезде бұл жеңілдетілді деп айта аламын мен. Жадыра хан, менде бір сұрақ. Сіз қанша бала көрдіңіз жаңағы порталдан? Сізге қанша бала ұсынылды? Порталдан немене әртүрлі аурумен ауыратын балалар болғаннан кейін естімедім. Только орыстың балалары кішкене дендері сау, сондай балалар. Только бір орыстың баласына барып едім, даже оған да кіргізген жоқ. Сен направлениең дұрыс емес, оның деген несі бар, туысқандары бар, тиімсіздігі рұқсат бермейді деп, содан кейін солай кеттім. Өскеменде бізге жақын баласына. Енді Мақсат мырза, мысалы бұл кісі Шығыс Қазақстанда Зайсанда тұрады, иә? Бала мысалы асырап алушы өзінің сол тұрғылықты жерінен беріле ме, әлде республика бойынша? Жоқ. Қалай республика бойынша? Республика бойынша. Республика бойынша. Ешқандай шектеу жоқ. Ешқандай шектеу жоқ. Мысалы Атыраудан аламын десе. Сол жаңағы біз айтып отырған жаңағы республикалық деректер банкі бұл Қазақстан бойынша. Иә. Мен айтып отырған неге жеңіл түрі деп айтқан, мысалы мен өмірде өзімде маман ретінде істеп жүрген кезде болған. Мысалы 2017 жылы мына өзіміздің Бурабайда демалыста отырып бір семья. Аяқ асты осы бала табылды. Иә. Бірінші сол кісі көрген, бірден басқан. Сол баланы сол 2017-те алып, қазір Аллаға шүкір, бағып асырап алды. Асырап алды. Содан кейін тағы мен бір айтып кетейін, осы нені пайдаланып отырып, жаңа біз айтамыз ғой, енді мынау жетімін жылатпаған, жесірін жылатпаған, жетімін қалдырмаған қазақтың халқы болғаннан кейін, егер азаматтар енді әрине бұл кішкене артықтауда болуы мүмкін, бірақ айтатыным, енді маман ретінде, егер шын ниеттенген болса бала асырап алуға, осы жетімді жылатпаймын деген азаматтарымыз болса, оның жаңа денсаулығына қараудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Бұл менің өзім жеке пікірім. Ол жаңағы дені сау бала немесе ауру бала деп бөлудің қажеті жоқ. Мақсат мырза, мен Жадыра ханымға сұрақ қойғым келеді. Енді сіз осыған дейін біз енді бейнеден көріп отырмыз. Бала шағаңыз бар сияқты, солай ғой. Неше бала шағаңыз бар және ау. Балаңыз жоқ па? Үйленген бала жоқ. Аха. 3-4 бала деп отырсыз. Демек сіздің 3-4 баланы қамтамасыз етуге жұмысыңыз, қызметіңіз қандай? Мен отбасынан шыққан адаммын. Демек егер 3-4 бала асыраймын десеңіз, онда сізге бір үйдің балаларын алуға да мүмкіндік бар ғой. Мысалы, себебі қазір бөлмейді ол балалар. Бөлмейді. Жетім балалар бөлмейді. Иә, жетім балалар бөлмейді. Мысалы, 3 бала ма, 3 ағайынды баланы? Енді сіздің біздің хабарға атсалысып қатысқаныңызға алғыс айтамыз. Енді алдағы уақытта бұл мәселе шешіледі деген үміттеміз. Енді денсаулығы жақсы бала табу әрине қазір қиын. Себебі денсау баланың өзінен де қазір іздеушілер де көп. Біздің енді менталитетке сай ғой. Бала денсау, кішкентай болса дейді, өзінің баласындай теліп өсірсем деген арман. Енді арманыңызға жетіңіз. Табыс тілейміз. Рахмет. Иә, психолог ретінде алып қосаңыз бар сияқты. Осы жерде ата-аналардың бала таңдауы енді мынау зат таңдағандай болмаса екен деп тілеймін мен өз басым. Енді ол балаға үлкен үміт сыйлап отыр ғой асырап алған.
Енді денсаулыққа байланысты келетін болсақ, бұл жерде денсаулығына байланысты аурулардың категориясы өте көп қой. Ол енді былай айтқанда сау адам қазір былай сау адам жоқ дейсің. Сау адам болғанның өзінде де профилактикамен жүреді ғой. Адам деген өзін бейімдеу керек, өмірге бейімдеу, ол тіршілік, тірі организм. Оған мүмкін қажетті бір дәрі-дәрмек жетпей жүрген шығар. Бір қамқорлық. Бізде психосоматика деген ұғым бар. Кейбір аурулар өзінің психологиялық жай-күйі үйлесімді дамыса, көп аурулар жеңуге болады. Ата-анаға алдын ала бала сұрап алатын үміткер ата-аналарды жаңағы алдын ала оқыту мектебі бар ғой. Сонда арнайы сол психосоматикалық білімдерді де қосу керек. Жақсы, қымбат ханым, мен сіз сөзге тартайықшы, көріп отырсыз, иә? Көпшілігі статистика бойынша да біздің зайсандық тұрғын көрерменнің де айтқаны сол денсаулығы жақсы баланы алғымыз келеді, сырқаты жоқ деген сияқты. Осыған байланысты не айтасыз? Және басында білесіз, біз 18% қайтадан қайтарып жібереді екен, мысалы, ондай да статистика бар. Алып қосарыңыз болса. Мынау өзінің әкесінің қанымен, анасының ақ сүтімен тілеп кәдімгідей күтіп туған нәрестелердің өзі, мысалы үшін аурушаң болып туып жатады ғой. Иә, қазір сондай. Енді өте көп қазір. Тіпті өзі біреу осы бала күтіп жүр екен, әйтпесе соның аяғы ауыр екен, әйтпесе айы күні жақындап қалыпты десең, өзің ішіңнен бір дұға тілеп жүресің. 12 мүшесі сау, аман болып туса екен жаным ай деп шын айтам, қазір біз осындай дәрежеге жеттік. Өйткені сау баланы, 12 мүшесі сау баланы, ақыл есі бүтін баланы туу қазір мысалы үшін 5 адамның ішінен біреуі сондай осындай халге жетіп жатырмыз. Оны не деп түсінетініңді де білмейсің. Адам азды ма, заман азды ма, жоқ, ішіп жеген тамағымыз азды ма, жоқ, ниетіміз, ісіміздің қарасы көбейіп кетті ма, мен көп ойланам осы сұмдыққа ше. Ал енді әрине сау бала сол сау адамдардың дарманы. Ал енді бала асырап алуға адам екі түрлі жағдайда барады ғой. Біреуі сол бір нәрестеге зар болғандықтан. Зар болғандықтан осы бір балам болса екен деп барады. Ал екіншісі мынау кәдімгідей жүрегінде иманы бар. Екі дүние бар екенін білетін. Мына дүниеде істегенің, ана дүниеде алдыңнан не ақ, не қара болып шығатынын білетіндер, яғни иманды адамдар барады. Мен ойлаймын, көбімізге қазір біздің иман керек жүрегімізге. Иман керек жүрегімізге. Өйткені сен біліп отырсың, Алла Тағаланың мынау адамға бала бермеуінің өзінен біз ойлануымыз керек. Сонда да бір гәп бар. Біздің ата-анамыздан кеткен бе? Жоқ, өзімізден кеткен бе? Біздің бір қателіктеріміз бар. Ол тегін емес, ол сынақ, біз сынақта тұрмыз. Ол бала болмаған жағдайда біз оның ата-анасы, оның әке-шешесі, біз бәріміз ойлануымыз керек. Бір сынақ бар, бізде бір қиянат кеткен, біз байқамай қалған біз оны. Әлде байқап тұрып өтіп кетем деп ойлағанбыз, ау өткізбейді, көз алдыңа көрсетеді, сондай қылып бір жаныңды ауыртатын қылып. Сондықтан соны іштен ойлану керек те адам. Өзінің жіберген қателігін, әй, менің сол қателік, сол қиянатымның қайтарым емес пе екен, мына сынақ дей тұру керек та. Есесіне соның өзіңнің күшің барында, бойыңда қуатың барында, сен енді бір сауапты іс істеп жіберуің керек. Ол сауапты іс қалай? Әр өзіңнің бауырыңды жылыт, үйіңе бала келсін. Ол бала бәрібір, ол сіздің қаныңыз болмағанмен, ол сіздің иісіңіз болмағанмен, ол бала иісі, ол періштенің иісі. Онда баланың тілі тұр, баланың әппақ жүрегі тұр. Иә, ол томаға тұйық, ақпаған су сияқты болып жиналып тұрған шығар мүмкін. Ойын шығара алмай, көзі бақырайып сізге қарап тұрған шығар. Айтайын ба, айтпайын ба деп тілі бар, тілімен сөйлей алмай тұрған шығар. Біз осының бәріне баланың кішкентай жүрегіне лайықталған кілт тауып, сауап үшін деп, біз бар ғой, баланың бір кішігірім ауруына қарамай, кемшілігіне қарамай, сауап үшін деп істейтін болсақ, сол бала тез жазылатын болады. Мен мысалы үшін осы кішкентай күнінде жаңа 6 айлығында асырап алған баласы бар адамдардың несімін, жақын достары, араласатын адаммын. Екі бала асырап алған ғой, бір ұл бір қыз асырап алған. Өте кішкентай, жаңағындай құндақтаулы күйінде алған. Сонда былай қарасаңыз, жаңа мәліметтерінде бәрінде дұрыс болған. Тек қана енді тілі ғана тіл шығар кезінде белгілі болады да, қалғаны белгілі болып қояды екен медицинада. Анау тілінен басқасы белгілі болып қояды екен. Содан бәрі дұрыс. Дене шынықтыртып көрген, барып көрген, жаңағы зайсандағы құрбымыз айтып атқандай, көргім келеді дегендей көріп алған. Ал енді
аяғына жүре келе бәрі дұрыс, бірақ ол да, қыз да ылғи төсекке жіберіп қоятын болады. Үлкен жасқа дейін, кәдімгідей бір мүшелден асқанға дейін соны жіберіп қоятын болады. Емдетпеген жері болмайды. Иә? Сонда да ана кісілердің, көрдіңіз бе, ана күшіктейінен асыраған, өзіңнің асыраған бір күшігіңмен мысығыңды та қимайсың ғой. Ол кісілер қанша қиналып жүрсе де, қызметте жүрсе де, жоқ. Бұл жаңағы мен ойлағандай, бұл біздің баласыздығымыз. Соған төзген ғой. Иә, біздің бұл баласыздығымыз тегін емес, бұл біздің не әке-шешеміздің, не өзіміздің бір жіберген қателігіміздің, соның бұл несі бізге қайтып атқан қайтарымы. Сондықтан біз осының аяғына дейін жетейік деп, жаңағы балаларға көніп, тіпті 20 жасқа дейін төсекке жібергенде қарамастан емдетіп, сіздер білесіздер ме, қазір кейіннен ойлап еді, сол кісілер мұңайып еді. Қалай адам болады деп па? Андай, жоқ. Осылардың баласы болар ма екен? Әлгі инкубатор балапандар сияқты. Осыларда бала, осыдан ғана ол кісілер енді өздері ұрпақсыз болғаннан кейін енді ана асыраған күшіктерінің ұрпағы болғанын қалайды ғой. Соншама еңбек сіңіргесін. Соны тілеп еді. Ана кісілердің тілегіне, сол кісілердің төзіміне, сол кісілердің ана бір Алланың алдындағы бір сауап үшін істеген ісіне Алла Тағала жарылқатты. Қазір ол ұясында төрт баласын, төрт баласымен ұясында отыр, қыз қиясында екі тамаша ұлы бар дегендей, қайтсе де анау адамның ниеті, шынайы ықыласы, тылсым нәрсе ғой, Құдайдың бір жарылқауға кездесіп отыр. Сондықтан бізге жетіспейтін нәрсе осындай нартәуекелді, біз кейде пайдамыз үшін ғана нартәуекел жасаймыз. Рахмет сізге, Батхан. Енді біздің WhatsApp-та да көрерменнің сұрақтары бар екен. Соларды да қойып өтейік, өйткені уақыт шектеулі, әйтпесе барлығымызда айтарымыз бар. Керемет айтып жатырсың, Батхан. Халықтың айтқан пікірін тыңдайық. Егер құндақтаулы күйінде демекші, бір көрермен сұрақ қойып жатыр. Егер бір ана босана салып баладан бас тартса дейді, соны бірден перзентханадан алуға бола ма, балалар үйіне жетпей дейді? Жоқ. Болмайды. Болмайды. Біздегі қолданыстағы заңдар рұқсат етілмейді оған. Екінші сұрақ, шетел азаматтар баланы бір ай көлемінде асырап алады делінді. Ал Қазақстандық азаматтар қанша уақытта алады дейді? Шетел азаматтары ондай мәлімет қайдан алынғаны белгісіз. Оларға, жаңа мен айтқандай, Қазақстан азаматтарымен бірдей талап қойылады оларға да. Яғни мынау бір ай деген ол жалған ақпарат. Бір ай, үш ай, алты ай деген бізде ол заңда көрсетілмеген. Негізгі жаңағы балалардан бас тартқан ата-аналар, мысалы аналарды біз алты айға дейін заң бойынша рұқсат береміз. Бірақ бәрібір басымшылдық сол туған анада болады. Иә, енді ол дұрыс қой. Рахмет. Басқа? Басқа болды WhatsApp-та. Енді құрметті студия қонақтары, енді Мақсат мырза, бүгінгі хабарды өзіңіз қорытындыласаңыз, себебі осы жауапты органның атынан келіп отырсыз. Бүкіл осы салаға жауапты министрлік, сіздердің комитет, сондықтан сізді тыңдайық, сосын хабарымызды қорытындыласақ. Иә, Аслан мырза, қажет жауаптарыңызды алдыңыз ғой. Аслан мырза, олардан бұрын сіз не дейсіз енді? Қазір тыңдап отырдыңыз, бағана келдіңіз. Бүкіл осы мен енді қорытынды айтқаннан кейін өз кісі бұл несін айтса, пікірім ба? Иә, ойын. Мен енді мынау осы эфирді пайдалана отырып, мына құрметті көрермендерге, осы студия қонақтарына айтқым келіп отыр. Қымбат апайымыз да жақсы айтып отыр. Жаңағы біз кіргізген осы жаздан бергі ата-аналарды дайындау курстары не үшін, біз осының бәрін сараптамадан өткіздік. Ол жерде жаңағы барлық нәрселер қамтылады. Жаңағы психологиялық тұрғыдан болсын, жаңа әлеуметтік тұрғыдан болсын, имандық жолынан болсын, барлығы ол жерде айтылады. Жаңа мысалы біздің кейіпкеріміз айтып отыр ғой, әртүрлі адамдар әртүрлі пікірлер айтады. Біреу ауылдық жерде тұрып, ондай мүмкіншілігі жоқ ондай курстардан өтуге дейді. Мысалы сіз өзіңіз ойлап қараңыз, егер сізге ағылшын тілі керек болатын болса, сіз қайда жүрсеңіз де сол тілді үйренуге ұмтыласыз, сізге керек нәрсе. Ал сіз шын ниеттенсеңіз бала асырап алуға ондай нәрседен қорықпай, ешкімнің тілін, сөзін тыңдамай, тек қана алға жүруіңіз керек. Аслан мырза, сіз не дейсіз? Енді көп сұрақтарыма жауап алдым деп ойлаймын. Жаңағы неге бұлай ата-ана оқушы оқуға кетінде аталарымызды, әжелерімізді оқымай 15 баланы тапты ғой. Бұл неге деген сұрақтарыма жауап алып жатырмын. Жаңағы ол біреудің баласы өз балаңдай болмайды деген сияқты, оның жолдары бар. Ол үлкен аманат қой. Аманат арқылау деген жолдардың бәрін дұрыс жауап алып жатырмын деймін. Енді бір айтатын мәселе, жаңағы ханымдар айтқан сияқты, біздерге мысалы мен ойлайтын бала асырап алу үшін құр қайда бару керек, құр балалар үйіне ғана бару керек па деп ойлайтын соң басқа жолығы жоқ па екен деп. Осылар айтып жатыр жаңағында сыпайлас болу керек та, мысалы мен серіктестік керек екен. Бұл кісілерге дайын болғаннан кейін бір ақ барады ғой жаңағы бала. Дайын болған, ал оған дейін баратын мамандар керек екен, көмектесетін, қандай дайындалып жатсыз, қанша құжат болып жатсыз, қандай қиындықтар жатыр, сонда жағы кішкене не болған сияқты. Рахмет. Біздің бағдарламамыздың басты мақсаты осы болған еді, яғни көрерменге, ниеттілерге
жауап беру, ақпаратты молынан айту. Рахмет, біз ертең сіздермен 15:00-де апта басында қайта қауышатын боламыз. Дүйсенбіге дейін аман есен болайық. Енді жетімдерімізді жылатпайық. Аман есен ел болып, жұрт болып сол жетімдердің жағдайын жасай білейік. Рахмет сіздерге, аман сау болыңыздар.